11 санатты. Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Мен Қабденова Жанна Маратовна, жоғары біліктілі қазақ тілі мен әдебиеті пәндерінің мұғалімімін. Оқыту орыс тілінде жүргізілетін мектептердің мұғалімдерінің негізгі мақсаты тілді үйрету, мемлекеттік тілді меңгерту, осы тілде ойлау, өз ойын еркін жеткізу және сауатты жазуды қалыптастыру. Өзге тілді оқытуда бірде-бір тиімді әдіс сын тұрғысынан ойлау әдісі деп ойлаймыз. Сын тұрғыдан ойлау оқушының жекелеген мүмкіншілігі мен қабілеттерін ашуға бағытталған. Сыни тұрғыда ойлау тәсілі қолдануда мұғалімдің басты міндеті оқу материалын ашқанда оқушымен бірлесіп, жалпы іс-әрекетті ұйымдастыра отырып, қойған міндеттерді түсіндіру және оның шешу жолдарын іздестіру. Бұл әдістің ерекшелігі оқушылар алған ақпараттарын есте сақтап, ойлап және де басқаның шығармашылығына сыни тұрғыдан қарау және кез келген мәселені өз бетімен шешуге бағытталған. Өзге тілді оқытуда бірде-бір тиімді әдіс тәсілдің бірі ол сын тұрғысынан ойлау деп ойлаймыз. Сыни тұрғыдан ойлау оқушының жекелеген мүмкіндігі мен ерекшеліктеріне бағытталған. Сыни тұрғыда ойлау тәсілін қолдануда мұғалімнің басты міндеті материалды оқушыға өзі көрсетіп беру емес, оқушымен бірлесіп, іс-әрекетті ұйымдастырып, алға қойылған міндеттерді түсіндіру және олардың шешу жолдарын іздеу. Және де оқушылар алған ақпараттарын ойлап, есте сақтап, сонымен бірге өзінің басқаның шығармашылығына сыни тұрғыда қарап, кез келген мәселені өз бетімен шешуге бағытталған. Бірақ мұғалімдердің алдында бір мәселе туындап тұр. Осы мәселе оқушылардың сыни тұрғыдан ойлау қабілеттері толық дамып дағдыланбағаны. Осы мәселені туындыратын себептер ол сыртқы және ішкі. Сыртқыға оқу үдерісін жетілдіру, ортаның ықпалы, оқу үдерісін жетілдіру, дәстүрлі сабақтар, жеке жұмыстың жетіспеушілігі, ортаның ықпалы, оқу жүктемесінің көптігі, білім деңгейінің төмендігі. Ішкі себептер оқушының денсаулықтарының ақауы, келесі оқушылардың қабілеттерінің төмендігі және сабаққа деген ынтасының болмауы, жігерлерінің төмендігі. Осы мәселені шешу жолдары. Сын тұрғысынан ойлауды тудыру үшін бірінші уақыт керек. Сын тұрғысынан ойланып толғануға, ойын ашық айтуға мүмкіндік беру. Үшінші, әртүрлі идеялар мен пікірлерді қабылдау. Төртінші, үйрену барысындағы оқушылардың белсенді іс-әрекетін қолдау. Бесінші, кейбір оқушылар түсіп қалған қолайсыз жағдайларды ажуаға айналдырмау. Келесі, алтыншы, сын тұрғысынан ойлауды бағалау. Оқушылардың сыни тұрғыдан ойлау қабілеттерін толық дамыту үшін әр сабағымызды қызықты өткізуге тырысамыз. Өзіміздің тәжірибемізде қазақ тілі мен әдебиет сабақтарында сыни тұрғыдан ойлау стратегияларды көп қолданамыз. Оқу процесінде біз топтау, ассоциация, түртіп алу, ойлану, жұпқа талдау, болжау, әлемді шарлау, дебат, энцирк, жіксо, кубизм, галереяларды аралау стратегияларын көптен көп қолданамыз. Сабақта сөздік қорларын байыту мақсатында ассоциация стратегиясын қолданамыз. Бұл жерде оқушыларға ойлануға мүмкіндік беріледі. Бұл стратегия сабаққа деген қызығушылықтарын оятып, үйренушілердің белсенділігін арттырады. Балалар, енді бүгінгі сабақтың тақырыбы бойынша сәнді киім деген сөз тіркесіне қандай ассоциация құрастыра аласыздар? Орындарынан ойланып, айтып, оны тақтаға келіп жазу керек. Кәнеке, кім айтады? Вероника. Таза киім. Таза киім, жақсы келіп жаз тақтаға. Лана? Талғамен кию. Талғамен киіну, жақсы. Келіп жаза беріне жақсы тақтаға. Кімнің қандай ойы бар? Сөйлемге. Анжела?
Қандай сөйлем? Адамдарды сәнді тағаммен жасына сай киім кию керек. Жақсы, өте жақсы. Тағы бір сөйлем Кәнеки. Ой толғанысында оқушылар өтілген мәтінмен не әсер еткенін, қандай ой түйгенін жазуға үйренеді. Жаңа сабақты өз бетінше меңгеру немесе мағынаны тану кезеңінде түртіп алу немесе инсерт стратегиясын пайдаланамыз. Бұл стратегия мәтінмен жұмыс істегенде өте тиімді. Білемін, білдім, білгім келеді деген жерлерін түртіп алады. Джексо әдісінде мәтінді топқа бөліп, оқушылардың жауапкершілігі арттырады. Өз тобына келгенде оқушылар оқиғаны айтып беру үшін әлсіз оқушыларда әрбір сөйлемге мән береді, оқиды және қызығушылығы арттырады. Мысалы, кубизм стратегиясында кубик фигураның атауы емес, оқиғаны оқытудың кезеңдері мен сатыларының, объектіні танудың, тақырыпты ашудың жол көрсеткіші алгоритмін бейнелейді. Сын тұрғысынан ойлау бағдарламасының қай әдісін алсақ та, оқушының белсенділігі, ойлау қабілеттілігі, шығармашылығының жан-жақты дамитынын көрудеміз. Осы әдістерді үзбей қолдану жеке оқушылардың шығармашылығын қабілеттерін ашуына жол сілтеді. Сабақтарда жиі қолданатын галереяны аралау суреттерді оқушылардың өздері салып, ал эссе жазу кезеңінде оқушылардың өзінше ойлап сезіну қажеттілігі туады. Сауаттылығын арттыруға септігі тиеді. Шығармашылық қабілеттері дамиды. Жақсы, кім аяқтады жұмысын? Илья, да? Аяқтады. Жақсы, оқи ғой енді өзіңнің шығармаңды. Әр адам сәнді болуға тырысады. Киім алар алдында әр адам өз жас ерекшелігін ескеру қажет. Сәнді болу деген үнемі қымбат киім кию емес, арзан киімдерді жақсы талғаммен кию. Киім үнемі таза, өтектелген болу керек. Қымбат та арзан киімдерге жақсы күтім керек. Киімдерді дүкендерден, базардан сатып алуға болады. Мен өзіме киім таңдауды ұнатамын. Қорыта айтқанда, сабақта тиімді әдіс-тәсілдерді, жұмыс түрлерін қолдану мұғалімнің біліктілігі мен әдістемелік шеберлігіне байланысты. Қазіргі таңда бәсекеге қабілетті үш тұғырлы тілін дамытуда, қазақ тілінің мәртебесін көтеруде, өз ойын, пікірін ауызша және жазбаша тілде көркемде анық, нақты етіп бере білу жолында сын тұрғысынан ойлау стратегияларын дамыту жұмыстары көмегі көптен тигізері анық. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.